1900. Ja, 900 дейсің ғой. 21 ғасыр қазір. Айта берсеңші, айтып. Наурыз. Жоқ, бұл 24 жылғы наурыз айы, 22 наурыз. Мынау Дәулет кластасы, мынау Баян, Сұлу, мынау Женка, Мәрия, Рәзи, Бисара. Тұра тұрайын, мен отырып алайын. Икан, куда ты? Мен отырып алайын. Тумасы деп айтып, мынау неге шығарамын? Тумасымыз, бәріміз міне. Бәріміз міне Сочи кафесінде бас қосып отырған кезіміз. Ал енді Дәулет, өзің бірдеме айтып сөйлеп жіберме. Бекан снимать етесің. Иә, иә. Бекан сен соғандар маған жібер, сен жібер, иә. Басқасын сен. Сен маған жібере білмеймін. Иә, жіберем, жіберем. Түсіре берейін, маған қарама. Менікі может кейде дұрыс болмай қалады. Иә, айта бер. Ал енді достар, 20 шақты жыл өткеннен кейін басымыз қосылып, әдемі бір отырыс жасап жатырмыз. Сағындық өздеріңді, сол сағыныштан туындаған бас қосу. Міне осындай бас қосуға бүгін 22-сі күні дәм тартып отыр екен. Мұндағы отырған бәріміз өзіміз кезінде Қойтаста бірге жүрген, бірге өскен жолдастар. Міне Бақытқаным отыр, Лида отыр, міне Жеңіс, Мәрия, біздің кластасым міне Рәзи отыр, Бейсара, Бихан отыр, мен отырмын, Баян отыр міне. Осындайда есте болып, айтып кетуге болады, бірін білесің, бірін білмейсің осы. Бақытқандар үйленгенде Бақытқанның быт-быт тракторын Досайдан айдап келгенмін мен. Қазіргі машина айдап жүргеніме бір сеп болған ол сыңғыр тракторы. Рас, мен 56 жасымда рөлге отырдым. 8 март болады, не? Жоқ, рөлге 56 жасымда рөлге отырдым мен. Соны айдап кеттім. Соның бәріне сеп болған сол қызыл трактор мынаның. Быт-быты. Құматайын машина айдайтын анда-санда. Міне содан бері талай өмір өтті, 40 бәленбай 50 жылға таяп қалды. Болды, болды. Содан міне әлі жүрміз, тәуба. Кетіп қалғандар да бар арамыздан. Әнеу күні 8 класс 9 оқығанымызды Шыңғыс жіберіпті. Иә, иә, иә. Соның ішінде қарап отырсам, жетеу жоқ. Иә. Әсия жоқ, Құмыртай жоқ, Жарқын жоқ. Сол жерде санап өтті. Күлзада жоқ. Күлзада жоқ. Жетеу екен. Енді оларға да міне еске алып отырмыз. Енді аман жүрейік, қанша ғұмыр берсе де Алланың берген ғұмырын кешіп, енді қуаныштарда бәрінде бас қосып жүрейік. Еліміз сау болсын. Осыны ұйымдастырып жіберген сендерге рахмет. Лида, міне Бейсара, осыдан былай да жұбымыз жазылмай, арамыз азаймай бас қоса берейік. Қалғандарын қосып алайық. Бейсебай бар, Қайырбек бар деген сияқты Қайырбектер бар. Қосылып жатсақ, есігіміз ашық, дастарханымыз жаюлы. Рахмет, бірге жүрейік, аман болайық. Алып қойыңдар. Алып қойғанды түсірмейін. Алып қойғанды түсірмейін. Алып қойғанды, жеңге алып қой. Алып жеңдер. Жарайды. Қойыңдар.